араланға келген кезде маған 4 минут береді. Қасында ассистент санап отырады. Чина, у тебя 10 секунд осталось дейді. Борттан шық, синей линияда тұр, 10-ға дейін сана обратно кел дейді ғой. Отвечаю дәл осындай. Біздің командада қазір ең үздік нәтижелі ойыншы Әлихан Өмірбеков. 11 ұпайы бар мысалы. Бұрын ондай болған жоқ қой, бір командада осынша қазақ ойнаған жоқ қой, Барыс сапында, болды болғандай. Айына 45 миллион алады, мысалы. Теңгемен есептегенде 45 миллион. Иә, теңгемен есептегенде. Енді ақпараттар солай көрсетіп жатыр официальный сайтта. Айлық. Айлық, иә. 45 миллион. Хоккейге кетеміз ғой деймін. Ешкім Қазақстанның хоккейіне сенбейді. Тек өзіміздің адамдар ғана сенбесе, ешкім сенбейді. Бізде ұзақ жылдар бойы федерацияны бір кісі басқарады. Сол кісі де шығар мүмкін мәселе. Асқар Мамин жайлы айтып жатыр. Соңғы кездері біз плей-оффқа да шыға алмаймыз, көш соңында жүрміз. Соның бәрі айналып келген кезде келіп сұрақ туындайды, орынды сұрақ туындайды ғой. Ақшам бәрі қайда кетіп жатыр, егер де ешқандай нәтиже болмаса деген сияқты. Қазір енді вроде легионерлерді тазалап, қазақтарды ойнатамыз деп, жаңағы бапкерді қазақ қып. Солай бұл бір пиар ход емес пе? Қалай ойлайсыздар? Ассалаумағалейкум, құрметті достар, құрметті көрермен. Бірінші балалар арнасында кезекті подкаст. Бүгінгі подкастымыздың тақырыбы хоккей. Бүгін бізде қонақта Жігер Азберген, хоккей комментаторы. Голос хоккея деп таныстырсақ болады сізді? Таныстырайық. Әлене екеуміз. Және бізде хоккейші бұрынғы, қазіргі жаттықтырушы Әбіл Шыңғысхан. Қош келдіңіздер. Сонда молодежкадан былай өскен кезде көбісі өте алмай қалады ғой, келесі уровень. Пролига. Жоқ, вот осы моментте именно перелом. Короче, смотря қандай тренер. Россиядан келген тренерге результат керек болса, сен кімсің вообще дейді да. Беретін 4 минут бар ғой, лимит уақыт. 4 минутын санап тұрады секундамермен. Все, болды, 30. Мен анау словак тренер келген. Грегор Душин Грегор деген. Соның кезінде тоже ойнадым Арланда. Ол Адмиралға барды емес пе? Иә. Амурға барды. Ол Сарыарқамен чемпион болды, сосын Адмиралға барды. И Арланға келген кезде маған 4 минут береді. Қасында ассистент санап отырады. Чина, у тебя 10 секунд осталось дейді. Борттан шық, синей линияда тұр, 10-ға дейін сана обратно кел дейді ғой. Отвечаю дәл осындай. Мен тұрамда 1, 2, 3 өзім күліп атырмын, жігіттер күліп атыр. 10 деймін да, меня Маркел шығады мен орнына. Қазір тренер болып кетті ғой. Владимир Маркел. Вообще жестко айтып тұрмыз, неше түрлі ситуация. Жаңа бізде бір бала болды Астанада, неге Чехияға кетіп қалды ғой. Чехияға ма бір жаққа. Осы молодежкада. Ол әлі молодежкада жүрген болуы керек. Кім? Сондай шанстар жалпы бола ма Қазақстаннан кетіп қалуға? Болады, только андай екінші лигасына барасың просмотрға. Потому что Қазақстанның МЛК-сы бар ғой, ол жерден ешкім қызықтырмайды, сен қалай ойнайсың. Ол статистика, вообще ешкімге қызықтырмайды. Агентке айтасың ғой, давай на просмотр МХЛ аға дейді, болды. Басқа уровень, біздің уровень реально слабый МЛК. Вообще слабый. Бұл видео фондағы достарымыздың қолдауымен шығып жатыр, олардың сілтемесі төмендегі пікірде бекітілген. Топ команда барды, болды ғой, қалғандарымен уже там проходной ойындар болады да. Даже Барыс ойнайды ғой. Барыс МЛК-да ойнап атқан кезде. Условно кімге қарсы ойнады? Ястребы болсын, Ястребы большинство бар, мысалы, ол даже соның өзінде 4 игрокпен Барыс шабуылда жүреді. Біздің МЛК-ның уровень прям реально осындай қазір біз любителер, балалар бар ғой. Бәріміз команда жиналып, МЛК-ның топовый составына қарсы ойнасақ ұтып қоямыз. МЛК-ның составы, снежный Барыс ойнаған балдар, вот солар будущий бар. МЛК вообще, слабый очень. МЛК-ға ең бірінші бір 15 жаста түседі ғой ең басын. Солар как опыт ойнайды. Ары қарай снежный Барысқа шақырса шақырды, шақырмаса. Короче, внутренний пролигасына түссең, түспесең болды, бітірді. Бірақ ары қарай мысалға бізде өсіп кету үшін балдарға қазір скандинав елдері бар ғой, олардың чемпионаттары мықты меніңше. Және олар бір Норвегия, Дания, Швеция үшеуі бірігіп чемпионат өткізе ме? Жоқ. Ондай жоқ па? Швецияда өзінің лигасы, Финляндияда өзінің лигасы. Короче, осы Швеция, Финляндия бәріне айтты. КХЛ предлагает же, бізген лига кіріңдер деп. Олар жоқ, рахмет, біз өзіміздің өсіреміз дейді. Өйткені КХЛ кіру үшін олар бір топ команда жинау керек та. От страны выступает. Болды Чехияның клубы болды баяғыда. Чехия, қай соғысқа дейін? Украинаның ба? Жоқ. Лев болды ғой. Лев ол Чехияның кемесі. Попрот. Ол жоқ. Болды дейм. Болды. Финляндияңқы болды ғой. Жоқ, Финляндия Йокерит болды. Лев болды, Словон болды. Словон. Медвежчак болды, Хорватия болды. Чехияңқы емес қой.
Чехия, душ Швеция. ішіп тастады ғой оларды когда кіммен локомотивпен бе кіммен ойнады олар полуфиналда ма Иә, Левте душ істеді, душ істеді. Магнитогорскпен, Металлургпен аны душ істеп тастады, иә. Бермейді ғой, басқа Бермейді. елдерге бермейді. Тек Россия алады, иә, бермейді. Мысалы, қазір Барыс 2019-да анау ковидтің кезінде полуфиналға жетті ғой. Сибирьға шықты ғой, мысалы. Сибирьді айырып тастайды ғой, сол состав. Бірақ финалда по-любому бермейді. Ну, нереально, типа, басқа елден келген командалар ұтпау керек. Қазір мысалға Барыста құлдырау ғой, енді неше жыл болды? 3 жыл. 3 жыл, иә. Қазір енді вроде легионерлерді тазалап, қазақтарды ойнатамыз деп, жаңағы бапкерді қазақ қып. Солай бұл бір пиар ход емес па? Қалай ойлайсыздар? Жоқ, ол пиар емес. Ол сондай, негізі бұл осыдан бір неше жыл бұрын жасалу керек дүние еді, бірақ қазір енді оны қолға алып отыр да. Команданың бір несін өзгертіп отыр. Даму стратегиясын дейміз ба, қалай айтамыз. Және бұл дұрыс деп ойлайсыз ғой сіз өзіңіз? Мен өз басым қолдаймын. Енді қиын балаларға. Бірақ дегенмен қашан біздің ойыншылар 15 минуттен ойын уақытын алушы еді. Ондай мүмкіншілік вообще жоқ, болған қазір жоқ. біздікілер өсет, жалпы осындай ойын уақытын берген кейін өсет по-любому. Практика болғаннан кейін. Конечно, практика. Өйткені бізде өсірдік қой Россиядан келген ойыншыларды. Петуховтар келді. Қаншама уақыт береді, 18 минут ойнайды. Шалапов келді. Сосын ана Гурков мысалы қанша ойнады Барыста. Өспеді. Қазір бітіріп тастады хоккейді. Қойып кетті бізден кейін. Қойып кетті хоккейді. Барыста, ашығын айтқанда біраз өзіне форма жинады, Россияға барды да сатты да все кетті. Қойып кетті болды. Ресейден қанша игроктарға басында карьерасын бастапқы этапында жақсы мүмкіндіктер берді Барыс деп жатсыздар ғой. Қазір мысалға ресейлік мамандарға ұнамайды Барыстың осы бір стратегиясы, даму бағыты. Көбіне ұнамайды. Бірінші кезекте ол жерде не ғой мынандай әңгіме, әр агенттің өзінің ангажированный дейді ғой, өзінің журналистері бар, мысалы солармен жұмыс істейтін телеграм-каналдары бар. И солар одан кейін Барыс туралы түрлі ақпараттарды таратады да. Ол неге өйткені біраз ойыншыларды біз командадан алып тастаған кезде енді адамдар кетті ғой. Содан кейін олар сондай жұмыс жасайды да, мысалы Барыстың несіне, абыройына қарсы. Кішкене грязно. Қазақтар ешқашан хоккей ойнай алмаған деген сияқты. Анау Шевченко деген мысалы біраз әңгіме тастады ғой. Ол просто ол әдейі айтады, өйткені өзінің адамдары бар. Скользкий лед деген анау жігіттер бар, Денис Казанский дегендер. Кімнің әкесі? Олар объективно айтады, не үшін объективно, олар Геймаев, Сергей. Сергей Геймаев. Олар өйткені КХЛ-дың уровені жақсы болсын, андай проходной команда болмасын, неге легионерді алып тастабасыңдар дейді. Ол жағы да дұрыс, бірақ ешкім Қазақстанның хоккейіне сенбейді. Тек өзіміздің адамдар ғана сенбесе, ешкім сенбейді. Өйткені постоянно қазақтар слабый деп. Баяғы Өскемен кезі ғана есінде, Борис Александров СССР-дің кезінде. Одан кейін болды, вообще сенбейді қазақтарға. Негізі біз кәдімгі Қазақстан Федерациясы қатты дамуға болады, как Белоруссия сияқты алдын айтып кеттік қой қазспортты. Белоруссия 15 жыл бұрын мысалы осындай ситуацияға тап болған. Олар алдыда жоқ, біз өзіміздің өсіріміз еді, өсірді. Қазір НХЛ-да біраз ойыншы ойнап жүр Белоруссиян. Қақпашы да бар, оның бәрін дюсушаны развивать ету керек. Только дюсушадан бастау керек. Бізде баяғыда просто кадр аз болды. Дюсушаны тренировать ететін. Қазір кадр жеткілікті, кәдімгі мамандары жеткілікті, тем более қазақ мамандары. 10 шақты қазақ маман бар шығар. Және Қазақстан чемпионаты 10 жас, 12 осылай болады екен, көбі. Кішкентай мысалға 10 жастағылардың арасында Қазақстан чемпионаты 12, 14, 16 осылай. U9-дан басталады. U9-дан басталады. U9-дан басталады. 9 жастан бастап официальный чемпионаттар ойнай бастайды. И кейін 15 жаста уже сборная қалады. Общий сборный жинайды. 15 жастан 20 жасқа дейін молодежный сборный. Кейін дальше Барыс и элита кәдімгі сборный. Жоқ, U9-да ойнайтындар мысалға қанша команда ойнайды Қазақстан чемпионатында? Ой, команда өте көп. Өйткені басында мысалы набор болады ғой. Бір командада 20 адам ойнаса, мысалы Барыс 2016 дейікші, 2016 жылы балалар. Оларға наборға мысалы 160 бала келді. 160 баладан 80 бір жылдан, 1-2 жылдан кейін отсев жасайды. Ол отсев жасаған балдар басқа частный клубтарға кетеді, там Барыс енді типа топ считается ғой. Астана бар, Бригантина, там
тағы неше түрлі клубтарға барады. Иә, намат дегендер бар. Мысалы 160-80 бар салып тастады ма? Бұл Астананың өзіндегі жағдайды айтып отырсыз. Астананың өзіндегі тек. Мысалы 160 баланың 20-дан саны 8 команда шығаруға болады. Ал U9 мысалы 9 жасқа балалардан 20-30 шақты команда вообще смело шығаруға болады. Ол міндетті түрде емес қой, команда мастеров болу мысалы. Алматыда ХК Алматы бар, бірақ Стрижи, Медведи деген нелер клубтар бар да. Частный клубтар. Олардың барлығы қазақстан чемпионатына қатысады. Ана жас ерекшеліктер бойынша. Мен таң қалғаным, оны еще трансляцияда көрсетеді екен да, сол U9-дардың ойындарын. И бір комментатор кісі бар, сол жүргізеді, соның бәрін жаңағы. Сол маған ұсыныс Иә, Қарағандының комментаторы ғой. Келесі айда жүргіземін. 21.70 дей ма, бір каналдары бар. Ата-аналары кәдімгі 1000 теңгеден жинайды екен да ақша. Маған хабарласты. Қазақша ата, апа, әжелері көреді, қазақша жүргізейікші деп сол ұсыныс жасады. Мен айттым, жарайды дедім. Содан келесі осы айдың 3-4 ма осы жүргізем бір-екі ой. Жоқ, жақсы 12 канал. жастағы балалардың. Жақсы канал бүкілі қарайды, бүкіл ата-аналар, туысқандар қарайды енді. Иә. Әлі жас Үйден отырып балалар ғой. жүргізе бересің. Үйден отырып жүргізе береді. Сілтеме жібереді, одан еще кіресің. әр ата-ана андай нар жақтың ата-аналары 9000 жинайды өздері. 20 баланың ішінде нар жақтың ата-аналары 9000 жинайды да 18000 бір ойынға анаған жіберіп отыра ма сондай, короче, Каспийміш, бұл жүргізеді жаңа. Трансляция бар деген сияқты. Қарағандының мысалы комментаторы, орыс комментаторы. Күніне бір 5-6 матчтан комментировать етеді шығар. Негізі жақсы жұмыс жасайды. Комментатор болып кетсе. И ол өзінің YouTube каналы, и жаңағы кішкентай балалардың арасында ана кісі звезда кәдімгі. Иә. Бәрі кепші. Барсын Еще ол эмоциямен прям жақсы комментировать етеді. Опыты бар жігіт. Белоруссияның даму бағытын ұстануымыз керекпіз деп ойлайсыз ғой өзіңіз? Иә, даму бағыты дегенде сол жас балдардан бастау керек қой. Жас балдар ол қалай бастаймыз? Ең бірінші керегі ол техника. Егер бір бастапқы уақытта тек результат керек десек, біз балаларды психологически жеп қоямыз. Мысалы, қазір ойына не істеп жатсың деп айқайлап миын ашып тастасаң, кейін көп балдардың желаниясы қашып кетеді. Перегорел, ана мынау деп сондай әңгімелер айтады да, мысалы бір 15 жасқа келе бастағанда. А так, даму бағытын айтатын болсақ, иә, техникадан бастау керек. Швеция еліндегідей только катание. То есть катаниясы слабый хоккеист, ол профессионально дұрыс ойнай алмайды. Сенің ол намысыңды қос, физически дайындал, оның бәрі жақсы, бірақ ол топовый ойыншы болу үшін ол жеткіліксіз. Негізі сол сырғанау дейсің ғой. Иә, негізі сырғанау. Сырғанауың, аяғың қойылу бәрі дұрыс болмаса, нюанстар өте көп. Бізде ондай мамандар бар ма? Бар. Иә. Шүкір, өзіміз айналысып жатырық. Жоқ, одан кейін осылай жазғы кемптер жасайды ғой. Иә, жазғы кемптер жасаймыз бізде. Ана неден алып скинер ме кім еді? Біреулерді әкеледі ғой, Канададан келеді. Оларды шынымды айтайын, бүйтіп айтып ауыз толтырыларлық ештеңе жоқ, шынымды айтайын. Өзіміз ақ істей аламыз. Өзіміз одан мықты істеп жатырық, шынымды айтайын. Өйткені біздің школа Швеция еліне барып обучение істеп келгенбіз. Иә, солардың әдістерін. Және біз мысалы жазда сол Никита Михайлис, Валерий Ореховтарды өзіміз жаттықтырамыз. Сборды біз өзіміз кемп өткіземіз. Результат бар. Балалардан результат бар. Мысалы мен 2018 жылы балалар бар. Сол үшін бас бапкерім. Мен смело айта аламын. Любой команданың Қазақстана 2018 жылы алып келіңіздер, любойын ұтам. Вообще без шанс. 2018 олар қазір 6 жаста, скоро 7 кетіп алады. Любойын вообще. Айтып тұрмын ғой, Инстаграм бар, любой номер, телефон бар, айта кетсеңіздер, маған звондасын, ойнайық дейді, ойнаймыз. Тек 2018 жылы балалармен. Өзім жастағы. 2017-мен ойнадық мысалы біз, Алматының командасымен. 11-де 1 ұттық, 1 жасқа үлкен. То есть біз айтып атқан техника, біз айтып атқан әдіс реально жұмыс істеп жатыр. Ол айшын пост әңгіме емес та. Нәтиже бар. Шыңғыстың Инстаграм болады, осы видеоның астында кіріп хабарласа берсеңіз. Шыңғыс кеше әдемі гол салды. Вызов тастасаңыздар болады. Әуесқойлар лигасында өз қақпасынан бастап қарсыласының қақпасына дейін барып. Әуесқойлар лигасында ойнап жүрсіз ба қазір? Бір профессионал боласыз. Иә. Әуесқой лигасында енді. Кешкі серуен деді ма? Қалай жазған? Иә. Анда-санда болады кешкі серуенге шығып солай. Бір қақпадан екінші қақпа дейміз. Кешкі серуен. Айтады ғой енді эго потише дей ма, не? Солай ішін шығып.
Анау әуесқойлар лигасы кімдер? Олейниктер ойнайтын лига ғой? Иә. жоқ олардың уровені кішкене төмен бізде қазір одан Екі не бар да, біреу екі мастерстер, дивизион бұрын хоккей И ойнағандар. ол жақтағы анау зарубалар мен таң қалдым негізі. Қатты олар кәдімгі бір Төбелеске дейін алдын барады. ойнап жатқандай. иә әрине өйткені ол бәрі үлкен кісілер и хоккей бір жеке эмоция ғой ол үшін и өздерінің командасы өздерінің достарымен бір команда құрады кәдімгі өздерінің бөлек әлемі да ол и тартысқа салынғанда намыстары КХЛ-дың кейбір ойыншыларынан да мықты шынымды айтайын Мен бардым бір-екі тренировкасына. Қой дедім ғой. Қайттым дейсіз ба одан кейін? Қайттым. Барыстың қазір мысалға даму бағытын айтып жатырмыз ғой енді Белоруссияның сіз жастардан бастау керек дейсіз. Енді бізге қазір мысалға меніңше бәрі нәтиже де маңызды сияқты. Нәтижесіз болмайды, өйткені бірінші кезекте нәтиже болмаса халық келмейді ғой. Иә. Халық келмесе Онсыз сен да ары көп қарай. келмей жүр байқасаңыз осы маусымда. Енді сол рекорд жасадық қой Авангардпен болған ойында. 11626 жанкүйер келді. Қайрат Нұртастың әсері ме, тегін шарфтардың әсері ме білмедік, бірақ бұндай эмоцияны бұрын көрмеппіз, сағынып қалыппыз да, шу болды. арена кәдімгідей мықты шу алды Иә, керемет қолдау болды, 2-0 есебімен алда тұрды, бірақ одан кейін өкінішке қарай жеңіліп қалдық, бірақ дегенмен жақсы ойын болды да. жоқ сол ойынды даже моменттермен алатын болсақ барыста өте көп момент болды кәдімгі жеңіп жатқан ойын бірақ әттеген-ай всегда болады ғой енді Хоккей 60 минут ойналады деп Иә, айтады ғой. иә. 38 секунд қалған кезде Енді ондай тегістіріп кетті ғой. тағы да жинау үшін жанкүйер Қайрат Нұртас ай сайын әкеліп тұру керек шығар. Жоқ, мәселе онда емес. Команда тұрақты түрде результат көрсете, нәтиже көрсете бастаса, халық өзінен өзі келеді де. Келеді халық дегенмен. Сіз бірақ осы құраммен результат болады деп ойлайсыз ба? Биыл? Балдармен кәдімгі. Жоқ, результат болғанда енді қандай результат? Плей-офф жайлы қиын шығар айтып енді. Плей-офф жайлы қиын, бірақ дегенмен де әлі де мүмкіндік бар. мысалы ол плей-офф қатты қиын емес прям қатты қиын емес просто әр ойынды полный концентрациямен шығу керек бір-екі ойын мысалы полный концентрациямен біздің балалар шықты результат болды прям көрініп тұр анау әр басқан шақтары нацелены біздің балдарда по заданию ойнайды да Блокированный 20-дан аса мысалы, соның бәрі көрсеткіш қой былай қарап отырсаң. бір-екі победа жасайды бір-екі жеңіс жасайды содан кейін кейбіреу кішкене расслабон береді да содан кейін сол моментттерден кейін каждый секунд сайын борьба ғой мысалы шайбаға талас сол кейбір секундта да кішкене расслабление беріп и контратака деген бар мысалы синий линия атака жасайды шайбаны жоғалтып алады да сразу контратакамен салып кетеді гол жіберген кейін қазіргі барысқа гол жіберген кейін өте қиын болып отыр Ойынға оралу. Иә. Кеше соңғы ойында да сол байқалды негізі. Магнитогорскқа қарсы ойнады. Әзірше биылғы чемпионатта, биыл маусымдағы үлкен проблема ол ана шайба соғу болып отыр да біз үшін, команда үшін. Тек Сочиге қарсы 6 шайба соқтық па, одан кейін сол 2-3 шайбамен ғана шектеліп жатырмыз ғой. Сол бар мүмкіндіктерді пайдалана алмай жатырмыз. оның бәрі Реализация моменті дейді ғой, сол момент оның бәрі опыт қой. Ол опыт Опытпен келеді деп ойлайсыз ба? Опытпен келеді жас балдарға, ал үлкен уже 30-ға таяп қалған балдарға ары қарай уже ондай опыт жинай алмайды. Өйткені техника жоқ, бесполезно, иә. Жас балдарға опыт жинап мастер бола алады кәдімгідей мықты уровеньде. Ал 30-ға таяп қалған балдар уже сол ойнап жүрген ойын ойнайды, болды. Басқа ары қарай выше головой не прыгнешь дейді ғой, солай. Меніңше бәрібір қазақ балдарды шығару маңызды сияқты қазіргі барыстың. Біздің командада қазір ең үздік нәтижелі ойыншы Әлихан Өмірбеков. 11 ұпайы бар мысалы. Енді бұрын ондай болған жоқ қой, бір командада осынша қазақ ойнаған жоқ қой барыс сапында, Болған жоқ. Біртіндеп қосылып жүрді, ал қазір қазақ балалар өте көп болды. Кезінде бірақ қазақ болды бізде осы барыста. Талғат Жайлауов болды. Одан кейін Әлихан Әсетов келді. Сосын Мадияр Ибрагимбеков келді. Біраз кішкене 1-2 ойын ғана болды. Иә, 1-2. Қазір неше қазақ бар барыста ойнап жүрген? Қазір енді қанша бар? Батырлан Мұратов, Әділ Бекетаев, Самат Данияр, Әлихан Өмірбеков, Бейбарыс Оразов, Руслан Оспанов, Аңсар Шайхмединов, Дінмұхамед Қайыржан, Малбай Маңғыспаев. Кәдімгі 10 шақты адам. 10 шақты. Және Хақназар Кеңесбаев та қосылды. Қазір выездға алды. Хақназар Кеңесбаев бар. 10. Мен Бейбарыстың ойындарын көргенмін ғой бұрын анау Астана сапында жастар лигасында ойнаған кезде. Мен таңғалып отырмын барысқа кәдімгі кіріп кеткен основной командаға. Өте сауатты ойнайды. 19 жастағы бала салқынғанды. Басқа тәжірибелі қорғаушыларға қарағанда ана баланың ойыны зрелый дейді ғой ойыны.
ешқандай саспайды. Иә. атаканы былай бастайтын еді ғой воротаның артына. Дәл солай, тығылып қазір де алып. солай. Басында кішкене болды, қысылып бір несі байқалды да. Жоқ, ол ойлады. Одан кейін міне жаңа Шыңғыс айтып отқандай опыт арқылы, тәжірибе арқылы қазір неше ойын ойнап тастады? 20-дан астам 20-дан ойын асып ойнап тастады, тастады. иә. Жоқ, бастапқы бір 3-4 ойында кішкене сескеніп КХЛ-да қалай ойнайды деген. Мысалы енді КХЛ қазақстандық ойыншылар үшін КХЛ прям бір андай уровень да. Ол арман. Бәріне КХЛ-да ойнау арман. Сол арманына келіп қалған сәтте кішкене енді переживать етеді, кішкене уайымдайды ғой енді. И сол уайыммен бір 3-4 ойын кішкене сенімсіз болды. Ары қарай 10 ойыннан кейін атаканың бәрін сол бастайды. Ресейлік эксперттер не жазып жатыр, не айтып жатыр ол? Ештеңе айтып жатқан жоқ. Ештеңе. Оларға қызық барыстың ішінде не болып жатыр, қандай кадрлар ауысып жатыр, оларға енді сол керек қой. Қазақтардың ойыншылары развивация етіліп жатыр ма, оларға ол қызық емес. Тек барысқа сол интрига бар ма жоқ па соны іздейді ғой. Бейбарыста бірақ ойын, осы соңғы Сибирьге қарсы ойында ана шайба соқты ғой, екінші шайба соғылды. Содан кейін ғалым Мәмбеталиев оны шығарған жоқ ойынға. Ортада. Қателескен үшін. Бір енді анаған кедергі жасаған жоқ, тұрып қалды да кішкене. Иә, болып тұрады. Содан кейін негізі ғалым Мәмбеталиев маған бір ұнайтын жері, сен қанша қателесесің, ол сені мұз айдынға шығара береді. Енді Шыңғыс айтатын шығар, мен хоккей ойнаған жоқпын, Шыңғыс біледі ғой. Біздің ойыншылар неге қорқатын бұрын? Шайбаны алды ма бір тәжірибелі ойыншыға пас бере салады да, жауапкершілікті өзінен алып тастайды, өйткені қорқады қателесуге. Молодежкада да солай болды. Ал қазір барыстың ойынында неге сенімділік пайда болды? Өйткені ғалым Мәмбеталиевтің бір жақсы жері маған ұнайтын өзіме. Ол ойыншы сен мейлі сен неше рет қателес, бірақ ол сені айдынға шығара береді да, ойната береді. Даже былай ғой, мысалы шайба келеді ғой, сразу тәжірибелі ойыншыға береді. И даже ашылу керек қой. Ашылғысы келмейді. Сұнбайды өзін. Ол қалай айтсам екен, сөз интуиция ма қалай еді енді. Солай тәрбиеленген. Солай тәрбиеленген бала кезде. Пас берді. Дальше ашылайын десе кішкене қорқыныш бар, қазір қайтадан шайба келеді, ары қарай не істеймін деген сияқты. Содан кейін ашылмай бір орын тұрып қалады. Анау тәжірибелі ойыншы шайбаны алып келеді да, ашылсаңдаршы дейді. Сосын жынданады, тренерге айтады. Жалпы тренерге айтқан кейін шанс қайттан берейін ба, бермеймін деп ойланып қалып отырғыза салады болды. Баяғыда сондай болған. Ал қазір сол ғалым Баубек ұлы қателесесің ба, қателеспейсің ба шығарады, мүмкіндік береді. Сол үшін қазақ балалары сол арқылы қазір дамуда. Еще ол тағы бір айта кететін жағдай, ол әр бестікке бірдей уақыт береді. Иә. Соңғы ойындарда 3 звеноға көшіп жатты, 3 құраммен ойнауға. А былай негізі 4 бестік бірдей уақыт алады. Енді ойынды сақтау үшін бір соңғы 5 минутта ғана енді 3 звеноға көшеді. А так былай 4 звено бір қалыпта ойнайды. Ғалым Мәмбеталиев қазақ тілді бапкер ма негізі? Орыс тілді. Орысша сөйлейді ғой енді. Бірақ қазақ тілінде де сөйлейді ғой. Сіз алдында айтып қалдыңыз ғой, бір-бірімен балалар қазақша сөйлейді. Жоқ, ол біздің балалар. Раздевалкада қазақша сөйлеседі бір-бірімен. Былай ғой, мысалы, баяғыда бір командада біз жас команда, жас балалардың командасы 100%-тен 95% орыс, 5% қазақ. 5%-тен 4% орысша сөйлейді. 1% қазақша сөйлейді. Баяғыда сондай болды. Қазір жақсы, барлығы да қазақша сөйлейді, өздері де қазақ. Ал қазір мысалы жас балалардың командасында 100%-тен 95% қазақ. 5% бір-екі орыс қана командада жүреді. Сондықтан да қазіргі келесі 5-10 жылдықта бәрі қазақ болады. Соған асықпай жетіп жатырық негізі. Қазір жастар лигасында қазақтардың саны көп, орыстарға қарағанда. Бірақ енді про хоккей лигасында кішкене 50-50, 60-та 40. Про хоккей лигасына келеді, қазақтар келеді. Егер де үлкен команданың басшылықтары кәдімгі результат қоймаса, Ресейден келген бапкерлерге, просто Ресейден келген бапкерлер көбісі шығарғызбайды біздің қазақ ойыншыларды. Өйткені оларға результат керек, нежели чем біздің қазақ ойыншыны дамытуға. Сондықтан да опять же уақыт керек қой, игровой уақыт бермесе қалай развиваться етеді оның бәрі. Осы ішкі біріншілік про хоккей лигасының деңгейін қалай бағалайсыз қазір? Жалпы бізде өсу бар ма? Өсу жоқ. Про хоккей лигасында қазір өсу, былай айтатында өсу жоқ. Бір-екі балдар өздеріне сеніп өз күшімен ойнап жатыр.
тренердің берген сенімімен емес, өз күшімен ойнап жатыр. Ал өсуіне айтатын болсақ, өйткені біздің ішкі біріншілікте ішкі чемпионатта проблема өте көп. Ол бюджет жағынан ең бірінші проблема. Көбісі контракт подписать етер алдында суммаға қарайды, сумма өте аз, сосын ойланады, барайын ба, бармайын ба, ойнайын ба, ойнамайын ба деп. Ол да бар. Ал уровеньді алатын болсақ, бір топ 5 команда бар, стабильно жақсы ойнайтын. Топ 5 команданың ішінде и то қазақтар өте аз. Тек сол Россиядан келген второсортный сондай ойыншылар. Көбісі сондай екенін байқадым, бірақ енді про хоккей лигасында біздің балдарға перспектива аз дейсіз ғой, ары қарай өсіп кетуге. Аз, про хоккей лигасында перспектива аз. Тек сол топ 5 команданың ішінде жақсы ойнасаң, Барысқа просмотрға алады. Көреді. Жазда сборы болады, сол молодежный сборы деген болады Барыста. Қарайды, сол про хоккей лигасын балдарын қарайды. Сол кезде өзін жақсы көрсе, ары қарай Барысқа алады. Барыстың өзінің скауттары бар ма, немесе бапкерлер өздері қарай ма, шеше ма? Барыстың өзінің скауттары жоқ, тек сол бапкерлер көреді ғой. Ішкі чемпионат қолымыздың алдында күніге қарап отырады. Былай скауттың керек жоқ Қазақстан чемпионатына. Сарыарқадан алады, торпедодан алады, мысалы сондай ғой, қарайды. А негізі былтыр мен саған айтып едім ғой, олжас, Қазақстан чемпионатының мен құрамын санап қараған кезде 370 ойыншы бар дедім ба? 350-дің маңайында ғой. Иә. Соның шамамен 48-47% шетелдік ойыншылар ғой. Шетелдік ойыншылар. Енді ол жерде Хумоның үлесі бар, өйткені Хумо толықтай Ол ресейлік ойыншылардан жасақталған. Ал былай өте көп. Ол еще тағы бір айта кететін жайт, еще Қазақстан азаматтығын алған ойыншылар да бар да. Сол біздің 52% үлесте Қазақстан ішінде Қазақстан азаматтығын алған. Айтпақшы анау, біздің сборный Қазақстан ойнайды ғой, мысалы. Иә. Көп орыстар негізі Ресейден, Алтайдан, осы жақын жерден, Қазақстанның шекарасына жақын қалалардан келген ойыншылар ғой. Солар Қазақстан паспортын алады да, сборный Қазақстанға кетеді. По сути, оның ішкі жан дүниесі басы ауырмайды Қазақстанның сборный результатына. Шақырды ма, ойнайды болды. Одан артық эмоциясы, прям қазір ұту, қатты намысы жоқ қазақ деген. Бірақ енді дегенмен Ресей хоккейінің шын мәнінде жоғары деңгейде екенін мойындау керек. Әлемдік деңгейде топта ғой, әлемдік деңгейде топта. Өйткені осы соғыс басталды ғой, енді соғыс жағдайында анау мобилизациядан қашып келді ғой балдар. Осы болған оқиға ғой. Сөйтіп 3 бала келеді да. Дато өздеріне сенімді, қазір мына жаққа бір клубқа кіріп аламыз дейді, қазір просмотрға барамыз, бізді алады бәрібір деген сияқты. Сөйтіп екеуі кіріп алып ойнады. Осы қазір про лигасында. Біреу мына жақта бір не болып кетті, видеооператор болып кетті бір телеканалда. Сол бала айтып беріп отыр да. Біз солай қашып келгенбіз негізі ар жақтан, соғысқа кетіп қалмау үшін. Енді алар амал жоқ, мына жақта ойнап жүр, күтіп жүр ар жақта, қашан бітеді деген сияқты. Сосын қайтамыз елге. Сонда ойлаңызшы, аналардың планы, жоспары былай ғой, барамыз. Біз бәрі кіріп аламыз, бір клуб командасына кіріп аламыз. Екі қазақ баласының орнын алып болды. Олар да сондай без сомнения келіп, күмәнсіз келіп жаңағы. Жоқ, олар ойлайды, көп ойыншылар негізі осы. Мен бірге ойнадым ғой, талай орыс ойыншылармен. Олар ойлайды, что в Казахстан едем? Да, там слабые игроки деп. Сразу оларда слабые игроки дейді. Өйткені әлемдік деңгейде чемпионат мира болады ғой енді. Олар да қарайды ғой. Иә. Все равно қазақ балдары кәдімгідей результат көрсетпегеннен кейін солай ойлайды да. Бірақ қазіргі кейбір қазақ балдары сол келген орыс ойыншыларынан 2 есе артық ойнайды даже. Ондай балалар да бар. Ол стереотип, мысалға былтыр Михайловстар чемпион болды ғой. Ол чемпиондық құрамда, жаңағы чемпиондық ойындарда маңызды ойыншы болды ғой негізі біздің. Михайлис па? Михайлис, Тарихов. Екеуі де, иә. Мұхаметов. Енді Мұхаметов жарайды, ол ротацияның ойыншысы болды, дегенмен ол да чемпиондық құрамда болды. Содан кейін де былай жағдай өзгермеді дейсіз ғой, иә? Одан кейін қазір шамалы өзгерген шығар. Сол Орехов пен Михайлис таза отандық өнім ғой біздің. Иә, таза отандық өнім. Екеуі де таза отандық өнім. Солар отқаннан кейін қазір деңгей көтерді, олардың үлесі бар оған. Бұл жерде Шыңғыстан айтып отқан мүмкін Барыстағы ойыншылар емес шығар, ішкі чемпионаттағы ойыншылар. Иә. Келген, мысалы, сіз айтып отқан пландарымен келген ойыншылар олар ішкі чемпионатқа келеді ғой. Барысқа оларды жақындатпайды ғой.
неге Сәтбаевтан көп хоккейші шығып жатыр? Жоқ, ол кезде қазақмыс өте жақсы қолдады ғой. 95 жылғы балалар. 95-99-ға дейінгі осы 2 балалар. жылы. А бұлар қазір қарап отырсаң Әлихан Өмірбеков те, Батырлан Мұратов та, олар да Сәтбаевтың балалары, бірақ бері көшіп келді олар. Неше жаста келді олар? 8-ші класста ма, сыныпта? Жоқ, одан да жастайынан. Мысалы, Өмірбеков 2001 жылғы балалары. Қазақмыс 2001, Қазақмыс 99, 1999, Қазақмыс 95 жылғы. Осы топ 3 команда болды. Кәдімгі жарқырап жүрген. Солардан көбісі сол Барыста ойнап жүр. Диаз Гусейнов бар, Наматта ойнап жүрген, ол да Сәтбаевтың баласы. Таңғалатын жағдай, ата-аналары баласын болашағы үшін мысалға көшіп келеді да Астанаға. Көшіп келеді, не болса былай жібереді, мысалы кімдер солай келеді. Интернат болды ғой. Интернатқа жібереді. Барлығы бір командамен бір класста оқиды, спортивный класс деген болған. 32-ші мектеп, встреча жақтағы. Бәрі сол бір мектепте, бір класста оқыды. Тек хоккей ғой, оқу аз болды негізі оларда. Тек жарыс, хоккей, жарыс, содан да результат бар шығар, енді білмеймін. Болып жатыр, енді шығып жатыр ғой әйтеуір дегенім ғой. Шығады. Әйтеуір емес, қазір уже жақындап жатыр шынында дейін. Біздің Барыстағы балдар қазір КХЛ-дың басқа клубтарына ауысып кетуі мүмкін ғой мысалға. Михайловтың енді негізгі себебі Барыстан кеткен зарплата ғой. Айлық. Біз ондай айлық бере алмадық. Топ 5-ке кіреді дедіңіз қазір КХЛ-да. Топ 5 қойдым, енді ең жоғары жалақы алатын. 5-ке кіреді, кіреді. Айына 45 миллион алады, мысалы. Неге? Теңгемен есептегенде 45 миллион. Теңгемен есептегенде. Енді ақпараттар солай көрсетіп жатыр официальный сайтта. Айлық. 45 миллион. Хоккейге кетеміз ғой. Жоқ, бұл сол балалар кете бастады ғой, сол кішкене жол ашып берді, өз-өзіне сенім пайда болды. Мен басқа командада да ойнай аламын. Бұрын потолок Барысқа келу ғана болды ғой. А қазір ондай ойламайды балалар. Бұрынғы қазақ ойыншылардың потологы, Барысқа келу, Барыста өз орнын бір 4-ші бестікте сақтап қалу болушы еді. Қазір мен кәдімгі результат көрсетем деген сеніммен жүр балалар. Ары қарай барғым келеді, ЦСКА. Енді қалай өзін көрсетеді, бірақ сенімі уже бар. Ал баяғыдағы сенім Барысқа түсу ғана болатын. Енді ойлайықшы, айтайықшы, КХЛ-да мысалға демек ақша бар, ақша көп. 45 миллион айлық төлей алады екен клубтардың бірі. Ал біздегі Барыстағы негізгі мәселе осы мемлекеттен бөлінетін ақшаға байланысты ғой негізі. Соңғы өзгерістер ме? Ақша жерге кетіп жатыр деген сияқты ше. Бұл мәселеде қандай айтатын ойларыңыз бар? Енді ақшаны әрине сұрау бар ғой, ол орынды да соңғы 3 жылдағы нәтиже. Егер де Барыс бұрынғыдай жақсы ойнап жүрген кезде бұндай мәселе мүмкін туындамаушы еді. Өйткені жанкүйерлерге ұнайды, Барыс жеңіп жатыр, плей-оффта өнер көрсетіп жатырмыз деген сияқты. Ал соңғы кездері біз плей-оффқа да шыға алмаймыз, көш соңында жүрміз, соның бәрі айналып келген кезде келіп сұрақ туындайды, орынды сұрақ туындайды ғой, ақшаның бәрі қайда кетіп жатыр, егер де ешқандай нәтиже болмаса деген сияқты. Соңғы осы 3 жылдағы бір жиналып қалған сол нәтижесіз ойынның осылай алып келеді. Оның бәрі спорттың бәрі жалпы адам көрі жанкүйер көреді ғой. Жанкүйердің айқайы сондай мәселеге әкеліп туындайды, мысалы. Баяғыда Барыс постоянно енді 2019-да жақсы ұтып жүрді. Ешкімге ешқандай сұрақ болған жоқ. Ақша қайда кетіп жатыр, не болып жатыр, қызықтырмайды. Тек ұтып жатыр, жанкүйерлер эмоциясын алып жатыр, болды. Ал қазір ұтыла берген кейін нюанс көбейе береді. Қазбалай береді жанкүйерлер, қазбалай береді. Мысалы, Бишімбаевтың темасы болды ғой. Насильник деген сияқты мысалы, И бізге Америкадан Маклауд деген хоккейст алды. Оның мысалы қазір соты болып жатыр. Тоже насильствоға қатысы бар деген. Оның ба, Оны біздің Барысқа алған кезде жанкүйерлер 2 топқа бөлінді. Неге біз насильникті алдық, и так біздің елімізде осындай жағдай болып жатқанда деп. Ал екінші топ, мықты НХЛ-дан ойыншы келді, қазір Барыс жақсы ойнайды деген сияқты. Соңында анау да мынау да болмады ғой. Ол да кетті. Авангардқа кетті. Ресей чемпионатында ойнап жатыр оларға. КХЛ-да ойнайды, Бәрібір КХЛ-да ойнай береді. Сондай мәселелер. Егер бізде про хоккей лигасында прогресс болмаса, сіз айтып отырсыз ғой енді мысалы эксперттің айтып жатқан ойы. Бізде ұзақ жылдар бойы федерацияны бір кісі басқарады. Сол кісі де шығар мүмкін мәселе. Асқар Мамин жайлы айтып жатыр.
жалпы ол ойлана кететін болсақ, проблема бар, жалпы проблема бар. Ол кісіде де кейбір моменттерде қателіктер болатын шығар, барлығы адам ғой, қателесетін моменттер болады. Бірақ дәл қазір Про лигасында уровень, мен айтқандай, жоқ. Ал оны өсіру үшін, дамыту үшін оған да бір басқаратын адам керек. Сіз айтып отқандай прямой қателік моментда деп отырсыз ба? Жоқ, мүмкін сол кісіде шығар деймін. Ұзақ жылдан бері сол кісі отыр деймін. Прогресс жоқ па демек? Ол кісінің мысалы ойы, ең бірінші ойы Барыс қой. Барысты қалай алғашқы тізімге шығаруға болады КХЛ деген сияқты. Ал ішкі чемпионат... Демек Барыспен айналысу керек қой деген сұрақ туындайды тағы да. Оның бірінші ойын Барыспен айналысу мен үшін. Ал ішкі чемпионатпен мысалы Қазақстан Федерациясының бастықтары, жеке бастықтары бар ғой. Сұрақ оларға қою керек негізі. Ішкі чемпионатпен айналысатын адамдар бар, бастықтар. Қазақстан хоккей федерациясының президенті. Қазақстан хоккей федерациясы. Асқар Мамин емес пе? Асқар Мамин, Енді ол президент болғанымен, іштегі операционный жұмыстармен Қазақстан Про хоккей лигасын ұйымдастырумен айналысатын жеке тұлғалар бар. Про хоккей, сіз айтып отқан, тек про хоккейге келетін болсақ, про хоккеймен айналысатын жеке адамдар бар. Аттары есіме шығып кетті. Глеб Каратаев еді, сондай. Сұрақты оларға қою керек, неге біздің ішкі чемпионат өспейді уровень деп. Кейбір жылдары, бір-екі жылдары болды. Опять же, шетелден алып келген ойыншылар болды. Солар келіп, кішкене уровень көтерді. Бірақ біз айтып отқандай, қазақ ойыншыларының уровені айта кететіндей көтерілген жоқ. Про хоккей лигасының негізгі мақсаты ол сапалы ойыншылар шығарып беру Барысқа, немесе ары қарай да кету олар. Қазір шекара жоқ деп жатсыз, мысалға КХЛ-ға ойнау, ары қарай да Еуропаға кету деген сияқты. Бізде өкінішке ондай болатқан жоқ. Европаға барып жүр. Қазір осы соңғы жылда демекші, Финляндияға, мысалы қазір Англияға барып жүрген ойыншылар барып келіп жүр. Бірақ максимум бір 5-6 ойыншы шығар. НХЛ-да біз енді алдында да осы талқыладық қой. НХЛ-да алдағы неше жылда ойнайды деп ойлайсыз бір қазақ бар? НХЛ-да алдағы кім болуы мүмкін ол? 5-10 жыл НХЛ-ға түседі. 5-10 жыл. Кәдімгі НХЛ-ға біз ол драфтқа түсетін болсақ, драфтта болды ғой. Драфтта болды. Бірақ нешінші раундтан? Төменгі раундтан. 2-3 раундтан 92-ші орынмен Андрей Боярский түсті Колорадоға. Ал егер кәдімгі нақты НХЛ командасына дебют жасап, хотя бір 5-10 матч өткізетін ойыншыны айтатын болсақ, ол ойыншыны где-то бір 5-10 жылда. Одан кейін шығыс Канадада ересектер арасындағы әлем чемпионаты емес, осы жастар арасындағы әлем чемпионаты ең қызықтырақ болады. Осы жол енді желтоқсан айында басталады, біздің балалар барады әлем чемпионатына. Міне сол жерде де өзін көрсетуге өте жақсы мүмкіндік бар да. Сол жерде скауттар өте жақсы жұмыс. Канадада өтеді. Канадада билеттер солда сразу өтіп кетеді. Жастар арасындағы оларға ана ересектердің әлем чемпионаты қызықсыз. Налардан бір жас талант. Жастарды қарайды, көресің, трансляция болады. Көбінесе жастарды қолдайды, және жастардың деген ойынға деген азарты 2 есе көп қой, чем үлкен ересектерге қарағанда. Ересектер олар өздерінің контрактын отрабатывать етіп, қатты тек сол кубок плей-оффқа келген кезде ғана өз жан-тәнін салады, ал обычный ойындарда қатты берілмейді көбісі. Тек өзін берілген задачасын орындап, ойынын бітіріп үйіне қайтады. Ал жастар әлем чемпионатында әр ойында барлығы максимум сол өз 100%-іне выкладываться етеді солай. НХЛ-ға меніңше оларға да бір талаптар бойынша жас ойыншыны алған дұрыс оларға да, НХЛ-ға ма? Олар алады. Егер осы жақтан алатын болса да, мысалы. Алады, одан кейін өсіреді, ар жақта түрлі лигалар бар, сол арқылы өтеді. Олардың өздерінің толықтай системасы бар. Сол системаны толық өтесің да, содан кейін бар. Өздерінің толық системасын өтіп барып, сен дайынсың деп көреді, сол кезде дебютын шығарады. Бұл жерде тек ойын ғана емес қой, ойыннан тыс та көп нәрселер бар. Бытовой жұмыстар өте көп. Тіл үйрену, языковой барьер, соның бәрін меңгеру керек. өзің қалай сезінесің,
Оларда полностью обучение болады, қаржылай болсын, толықтай обучение береді ол жақта. Медиамен қалай жұмыс істейсің? Медиамен и ең бастысы медицинский өте жақсы қарайды ол жақта. Әрбір микротравмасына көңілін бөліп, соның толықтай жазылмайынша ешқайда шығармайды. Сондықтан да олардың уровені мықты, әрине. Біздің қазақ балдарының шансы бар. Сол бір 5 жылда 1-2 шығып қалатын шығар. Бұл енді негізі НХЛ-ға барса, үлкен серпіліс қой енді отандық хоккейде. Иә, әрине. НХЛ-ға түсу деген ол, мысалы, футболда айтатын болсақ, Лига чемпионовта ойнау деген сөз ғой. Бізге бір үлгі керек те. Сол ары қарай кетеді. Антроповтан кейін бар. тоқтап қалдық қой енді, НХЛ-да ойнаған ешкім жоқ. Антропов гражданин Қазақстана ғой, өскемен адамы. Ал біз айтып қазақ бала дейтін болсақ, сол бұйырса сол 5-10 жылда шығады, по-любому шығады. Сіз енді НХЛ көресіз ғой негізі? Иә. Біздегі ойыншылардың қайсысы ойнап кете алады деп айта аласыз қазір? Қайсысы ойнап кете алар еді? Дәл қазір бірнеше фамилия айттық қой. Мысалы, дәл қазір НХЛ-ға просмотр сияқты көрсететін ойын болса, мысалы шақырса, сол біздің отандық өнім Никита Михайлис көруге болады НХЛ-да, Валерий Ореховты көруге болады. Мысалы, мен бағана айтып кеттім сырғанау туралы. Осы Валерий Ореховтың сырғанауы өте мықты. Кәдімгі НХЛ ойыншыларынан кем емес, кәдімгідей кем емес. Ойна алады. Тек Ореховқа сол менталды жағынан кейбір моменттер бар. Сол жағын дұрыстаса, толықтай НХЛ-де ойна алатын ойыншы. Сырғанау қойып береді маңызды дедіңіз ғой. Кішкентай кезінде қояды оны бізде. Ондай мамандар кішкентай кезінде қояды. Олар еще бір-бірін біліп отырады, мынау қойып берген, мынау қойып берген деп сырғанағанда таңғаламын сол. Мәселе былай ғой, мысалы, сырғанау мәнерін баяғыда кәдімгі сырғанау мәнерін қою системасы толықтай ондай жүйе болмаған. Валерий Ореховтың көбінесе өзін айтады ғой, тума талант деген сияқты. Тума талант сондай сырғанау өнері бар. Сондықтан да ол барлығынан қазір ерекше кәсенеді. Енді 100 хоккейстен 99-ы дұрыс кәсенбесе, бір сол Валерий Орехов кәсене алады. Өйткені тума сондай өзінің таланты бар. Ал қазіргі біз жасап жатқан жүйе, мысалы біздің өзіміз жекеменшік мектеп, Струх хоккей мектебі. Сол жерде кәдімгідей сол сырғанау мәселесін талқылаймыз, сырғанау мәселесін қоямыз, техникасын толықтай қоямыз. Біз 4 жастан бастап уже толықтай дайындаймыз. Тек сырғанау мәселесін бастап қойып, шайбаны ешқашан, шайбаны тиіспейді, шайбамен жұмыс жасамаймыз. Сырғанау мәселесін толықтай қойған соң шайбаны алып, ары қарай өздерін дамытады. Барысты мысалға қаржыландыру тоқтатып, КХЛ-да ойнатпай қою керек, ішкі біріншілікте жүре берсін дегенде пікір айтылып жатыр ғой енді. Мен қолдамаймын оны. Мен де қолдамаймын. Осы жайлы қалай не айтасыздар? Менің ойымша, міне мысалы жаңа айтып отырмыз ғой, бізге НХЛ-да ойнайтын бір үлгі керек деп, сол сияқты Барыста болу керек та. Барыста үлгі, үлкен үлгі. Иә, өйткені балаларда бір стимул, арман бар, міне Шыңғыс айтты, өзі хоккейші болған жігіт. Біздің де арман болды, КХЛ-ға түсу. Сол арман болмаса, жас балаларда ары қарай мотивация, стимул болмайды. Ойнамайды. Иә, ойнамайды. Өйткені үлкен арена ол басқа. Ішкі біріншілік ол басқа. Ішкі біріншілікте даже ондай айтарлықтай арена жоқ әр қалада. Ал Барысқа келетін жанкүйерлердің эмоциясы басқа. Мысалы, үлкен арена, 12 мыңдық аренаға толықтай алдында жиналды ғой. Сондай эмоциямен әр барған бала мен толықтай сенімдімін, хоккейге барамын деп сондай эмоциямен шығады. Сондай үлгі керек. Чемпионатта сен 200 адам отыратын аренада несін бе, әлде 10 мың адам жиналған аренада несін бе деген сияқты бұл жерде. Үлгі болу керек та, соған егер біз оны тұншықтырып қазір Барыс шығарып алып ішкі біріншілікте ойнай берсін деп не алатын болсақ, мыңдаған баланың ішіндегі мотивациясын сөндіріп қоямыз дейсіз. Менің ойымша солай болады, иә. Біріншіден сол хоккейге апаратын ата-ана ғой. Ата-ана не қыламыз, бұл еш қызығы жоқ, уровень қазір көріп отқан ішкі чемпионатхана деп айтады. Сондықтан да ата-ананың қызығушылығы жоқ. Балам қайдесін, басқа спортқа барайық дейді, болды. Содан кейін біздің деңгей одан да түсу мүмкін. Қазір енді жақсы келе жатырмыз, жас балдарды айтатын болсақ. Енді сол балдардың үмітін сөндірмеу үшін
Барыс КХЛ-да ойнау керек деген. Ойнауы тиіс. Ойнауы тиіс, иә. Түсінікті. Барыстың жалпы мысалға нәтиже талап етіп жатырмыз ғой енді біз енді. Нәтиже түсіп кетті деп жатсыздар, иә. Бірақ салыстырмалы түрде бәрі ақша маңызды ғой, үлкен ақша. КХЛ-да, иә. Енді Барыстың бюджетімен сонда ар жақтағы алпауыт командалардың бюджетін салыстыру мүмкін емес. Иә. Дейсіз ғой. Соған сәйкесінше нәтиже деп ойлайсыз ғой сіз өзіңіз қалай? Биылғы нәтиже ма? Жалпы ма? Соңғы 3 жылда. Жоқ, енді 3 жылда да аз бюджетпен де негіз нәтиже көрсетуге болатын ондай нәрселер бар ғой, онсыз болмайды. Бірақ енді әрине андай Металлург, Авангард, Автомобили сияқты, СКА сияқты командалармен ақшасы көп. Негізі миллиондаған бөлінген бюджеттің ақшаның негізгі бөлігі, алдында сіз айтып өттіңіз ғой, ол неге кетеді? Самолетпен, ұшақпен. Жоқ, ол сол бар. Негізі бюджетті қарағанда Барысты алып қарайтын болсақ, бұл жерде тек Барыстың бірінші командасы ғана емес қой. Барыста ішінде Снежный Барсы бар, Барыста Томирис бар, Барыста Намат бар, ішкі чемпионаттан Барыста мектеп бар, әр жастағы. Соның барлығы ол бүкіл бюджет солықтай бүкіл жүйеге бөлінеді ғой. Оның ішінде енді әрине біраз үлесін негізгі команда мастеров, бірінші команда сол алып кетеді да. А былай қарасаң, оның бүкіл жүйе бар да ішінде. Неше команда бар? Ол толықтай жүйе, бірақ соңғы сол Барыстың 3 жылдық результатын айтатын болсақ, оның бәрі ең бірінші сол селекция дұрыс болмады. Ақша жыл сайын жақсы бөлінеді, бірақ селекция дұрыс болмады. Жыл сайын ойыншылар ауысты, легионерлер келеді. Сол келген ойыншылар ары қарай ойнап кете алмады ғой. Ойнап кете алмайды, келеді, берген контрактын дұрыстап ойнай алмайды. Ол ақшаға сай емес ол ойыншы. Енді кейбір моменттері де бар, бірақ сол селекция дұрыс болмаған соң ары қарай ойнай алмай, әр сезон сайын бізде провал болды. Және бас бапкердің де қателіктері өте көп болды Барыстағы. Скабелканы айтатын болсақ. Бұрыншыңыз бізде Барыс немен ерекшеленді, біз селекциямен ерекшеленгенбіз. Бұрын ең мықты легионерлерді Барысқа келетін де. НХЛ-дің еуроптарын алып келген кезде. Жоқ, одан кейін Баченский, Долчар келді, Далман келді. АХЛ деген екінші лигасы бар. Сол АХЛ-ден мықты ойыншыларды осы Барысқа алып келіп, олар мұн жақта одан бетер ашылып, ары қарай жақсы кәдімгі КХЛ-дың историясында топ 10 ойыншының ішіне кіретін ойыншылар бар ғой, біз Барыста ойнаған. Найджел Доуз, Баченскийлар, Кевин Далман, не деген, легендалар да мысалы. Бұл видео фондағы достарымыздың қолдауымен шығып жатыр, олардың сілтемесі төмендегі пікірде бекітілген. Сол кезде селекция мықты болды. Соңғы 3 жылда селекция мүлдем болған жоқ. Жақсы селекция мүлдем болған жоқ. Жоқ, ол кезде де қателесетін кездер болды енді. Бір-екі ойыншы. Райли Армстронг деген сияқты келіп кетеді, Шейниман дегендер болды ғой. Ол бір-екі болады. А былай негізі өте топовый ойыншылар да келеді. И сол кезде жанкүйерлер бір-екі көреді ғой легионері. Мынау дұрыс емес дейді да. Бір-екі айдан кейін сразу қуып жібереді команда. Өйткені реально анау басқа легионерге қарағанда анау легионер кәдімгідей көрініп тұрады, слабый екен. Өйткені мықты легионер алып келеді. Селекция жақсы. КХЛ-да ойнайтын мүмкін тағы бір команда шығару керек деген идея қолдайсыздар ма жалпы Қазақстаннан? Қазіргі енді бұрынғы егер нені алып қарайтын болса, бұрынғы тенденциямен Барыс легионерлермен жасақталады да, ол нәтиже үшін жұмыс істейді. Ал екінші командада қазақстандық ойыншылар өсіп өнуі керек деген сияқты егер ұстады. А қазір енді Барыс бүкіл өзінің несін стратегиясын өзгертті ғой. Қазақстандық ойыншыларға қарай бет бұрып жатыр. Сондықтан да мүмкін қиындау болатын шығар енді. Бұрын анау Ресейдің КХЛ-дан кейінгі ВХЛ-да Сарыарқа мен Торпедо шайқайтын ғой. Жақсы ойнады, кәдімгідей. Сол кезде бюджет бөлінген кезде басқа әңгіме болатын шығар еді. Екінші КХЛ команданы ашып жіберуге болатын еді. Болатын еді, Алматыдан, әрине, Алматыдан ашуға. Өйткені инфраструктура. Торпедо мен Сарыарқаның топ 5 және 10 ойыншысын жинап, соларға кәдімгі легионерлерді қосып, бір кәдімгі команда жинақтауға болушы еді. Бірақ сол кезде Сарыарқада ол ресейлік ойыншылардан болды. Көбі ресейлік ойыншылар. Енді хотя солардың топ ойыншыларын шамалы алып, біздің қазақ кейбір балдарын алып, және Америкадан алып, енді екінші команда ашу деген ой болса, сөйтіп ашуға болушы еді.
сол кезде қазақстандық екі клуб ойнаған кезде бір-біріне қарсы Дерби болар еді. өте қызық. Иә, кәдімгі шайқас ойын болатын еді. Содан кейін тағы Барыс туралы айтып отырмық қой. Иә. Соңғы кездері енді Барыста нәтижелер жаңа Шыңғыс айтқандай екі ойында бар, одан кейін болмай қалып жатыр ғой. Сосын қазір жанкүйерлер болған, мысалы өзіміздің әріптестерде кішкене объективті болуын мен сұрар едім да, негізі былай қарап отырсаң. Өйткені олар да результатты қарай салады да, Барыс жеңіліп қапты дейді, кезекті жеңілісі деп сөйтіп жаза береді да. Оның ішіне кішкене үңіліп қарау керек та. Жеңілгенде сен кімге жеңілдің? Негізгі уақытта жеңіле салдың ба, әлі буллеттерден жеңілдің ба? Қандай жеңіліс болды? 2-3 шайбамен ұтылса да ойынның өзі басқаша ойын болуы мүмкін мысалы. Кешегі соңғы ойын меніңше Барыс жақсы ойнады қарсыласқа қарағанда, бірақ жеңіліп қалды. Осы сонда кішкене объективті қарау керек сияқты. Мен сол ойынды көрдім ғой. Дайындалдым ба осы подкастқа? Бастан аяқ көрейінші деп. Жоқ, рас қой, сондай да, кішкене объективный болу керек та. Бір не шығарар кезде. Өйткені оның да аудиториясы бар, кейбір әріптестердің. Былай қарай жаза салады да, одан бетер жанкүйерлердің несін ашуын тудырады да. Иә, мыналар тағы жеңіліп жатыр ғой деген сияқты. Бірақ мына осы Барыс басшысын ауыстырды ғой енді, иә? Осы маусым барысында. Бас директорды. Иә, бас директорды ауыстырды. Содан кейінгі даму векторын өте дұрыс істеді деп ойлаймын да. Жергілікті балдарға акцент қойды, қазақ балдар ойнап жатыр. Қазір мысалыға сен біреудің заказымен тіпті журналистер сен жазатын болсаң, мынандай болып жатыр, ойбай, ақша желге ұшып жатыр бірдеңе деген кезде әдемі жауап бар да. Жоқ, желге ұшып жатқан жоқ. Өзіміздің балдар ойнап жатыр. Иә. Қазақтар ойнасын деп жаздыңдар ғой кезінде, ойнап жатыр енді деген сияқты. Әдемі жауап та. Уақыт керек та кішкене балаларға. Жоқ, былай ғой, мысалы айта кетейін, түбегейлі біздің проблеманы айтатын болсақ, Қазақстан хоккейінің біз сол қайтадан оралайықшы, мысалы жас балдар ғой. Мысалы қазір баяғыда система қандай болатын еді, жүйе. Бүкіл Қазақстанның жақсы ойыншыларын бір командаға жинайды, ол Барыс. Барыстың жасы. И сол балдар бір-бірінен асып түсу керек, лидер болу керек. Ал лидерлік позиция ол артық құрам, мысалы да. Артық құрамда қалай ойнайсың, ойын уақытын қалай, мысалы. Оның бәрі әркімге беріле бермейді ғой. Мысалы 20 бала лидер жинады ма? Қазақстанның әр өңірінен. Сол 20 бала артық құрамда бәрі ойнамайды. Тек 5-10 бала ғана максимум ойнайды. И 20 баланың барлығы лидер, бірақ уақыт өте келе сөне бастайды. Өйткені опыт деген болады ғой, тәжірибесі азая бастайды, содан кейін ары қарай соңына келгенде максимум ішкі чемпионатта ойнайды да тастайды. Ал егер жинамай, әр өңірдегі әр бала өзінің қаласында ойнаса, өзінің лидерлік позициясында ойнаса, кейін осы жастар құрамасы, жастар әлем чемпионатына барған кезде барлығы өзін лидер санайды да. Ал егер сразу бір командаға жинап, жастайынан өсірсе, молодежный чемпионатқа жетем дегенше көп бала өшіп қалады. Бүкіл лидерді бір команда жинау негізі қате деп ойлайсыз ғой. Қате? Әрине қате. Бас тартты ғой одан қазір. Сол қазіргі тенденция бас тартып, баяғыда барлық лидері бір командаға жинайды. Уақыт өте келе жартысы сөніп қалады, конкуренцияны ұтылып қалады деген сияқты. Содан кейін көбісі хоккейді тастайды, мотивациясы түседі деген сияқты. Ал егер олар басқа өңірде, точнее өз өңірінде ойнап жатырса, чемпионатта мықты болады. Әр командада лидер бар, общий уровень бір да. Ал баяғыда қандай болды? Барыс бар, бәрі білет, Барыс ұтатын болды. Қалған командалар өздеріне қызық, екінші-үшінші орынға таласу. Ал бірінші орынға ешкім таласпайды. Сезон басталмай жатып, бірінші орынға таласпайды. Интрига жоқ. Интрига жоқ. Футболда Қайрат сияқты қазір Қайраттың академиясы бар, Қайраттың балдары ғана жеңеді. Олар да сол әр аймақтағы лидер балдарды өзіне қосып алады. Толықтай дұрыс емес система. И соңында ол балдар ересектердің уровень өтетін кезде бәрі өтпейді ғой енді. Иә. Анау шын талантты балдар сол кезде өте алмай қалып кетіп карьерасын аяқтады. Дәл сондай бізде ситуация. Осы ересектерге өтетін кезде уже өте алмай қалады. Тек бір-екеу ғана өтеді. Хотя 20 лидер бар бізде. 20 лидердің бәрі қайда кетті? Онымен ешкімнің жұмысы жоқ, ешкімнің жаны айқайы, қазақтарды өсірейік деген ешкімде ондай ой жоқ. Тек результат болды. Результат керек,
керек емес демеймін, керек, бірақ жастар арасында керек емес сияқты. жастар арасында иә Кішкентай- қатты результат. кішкентай иә, Бұл керек бізде емес. тек хоккейде емес, барлық біраз Иә. спортта сол ғой. Нәтиже деген нәрсе. Тек Баланың нәтиже. барлығын сығып алады да кішкентай кезінде. Өйткені результат көрсету керек, өйткені сен сол үшін еңбек ақына қосымша өтемақы не аласың ғой, үстемақы аласың егер сен бір чемпион даярлап шықсаң. деген Әрине, сияқты ғой. әрине. Сол ғой, Сол оның бәрі кезде қайда бәрін жатыр? етіп айтты, ана бала сынған, жарақаттанған, ересектерге өткен кезде Дайын емес, жоқ. түк жоқ, әрине. Хотя жастайынан лидер, мықты таланттары да бар. Ол талантын сөндіріп Негізі тастайды. анау сол кезде ақшасы бар ата-аналар балдарын жаңағы неге жіберіп жатады? Басқа елге Басқа керек. елге. иә, солтүстік Америкаға жібереді. Ол да дұрыс, бірақ смотря қандай лигаға жіберіп жатсың. Ол Американың лигалары өте көп. Андай ақша төлейтін лигалар бар. Сен төлейсің, саған төлемейді. Сен төлейсің, лигаға ойнағаныңа төлейсің. Ал жақсы лигалар бар, тек семья дейді ғой, мысалы, жібереді ғой. Бір отбасыда тұрсын сол Бір жерде. отбасыда тұрсын, сол жерде өссін деп. Сол семьяға төлейтін ғана ақшасы бар, ол аз, көп емес. Бірақ жақсы лигада ойнайды. Сондай лигаларға жіберсе, әрине күшті, ол ары қарай өседі. Ал егер өздері ақша төлейтін лигаға барса, ол лига біздің Қазақстанның чемпионатынан да онша емес, уровень әлсіз. Қазақстан хоккейдің болашағына сенесіз бе жалпы? Әрине сенем, толықтай сенем, және де біздің қазіргі өсіріп жатқан балаларды алатын болсақ, мен даже уәде бере аламын, что біздің балалар ары қарай жақсы хоккей көрсетеді, КХЛ-да да көрсетеді, НХЛ-ға да түсу шанстары өте көп. Егер де қазіргі осы векторымызды ауыстырмасақ. Иә, рахмет келгендеріңізге. Сізге көп рахмет. Рахмет көп. Біраз әңгіме айттық деп ойлаймын. Хоккей тақырыбында қазақ тілінде міне подкаст жазатын деңгейге де жеттік. Бұл да бір жеңіс. Бұл да өте Әрине.